Атырауда бір тәулікте 26 адам COVID-19 жұқтырды. 17 жағдай шаһардан тіркелген. Теңіз кен орнында скрининг нәтижесінде 8 адамнан инфекция анықталды. Коронавирустық диагнозы бар 13 науқаста ауру тиісті белгілермен өтуде. Өткен тәулікте облыста коронавирустан 85 адам емделіп шықты. 311 тұрғын ем қабылдауда, айта кетейік, инфекцияның таралуы бойынша Атырау облысы сары аймақта қалып отыр.